Сәлеметсіздерме, менің қымбатты көрермендерім. Бүгін сіздерге мен мынадай керемет дәмді тағамды ұсынғалы отырмын. Өзі жұмысына 10 минут кетсе, 20 минут ұйқыда тұрады. Көп уақыттарыңызды алмайды. Сондай тамаша асыққан кезде керемет тағам, дәмді тағам. Осыны қазір сіздерге біз боп жасап көрейік. Бұл керемет тағамды жасау үшін бізге тауықтың еті керек. Тауықтың етінің бір жақсы жері тез дайындалады. Оны біз 600 грамдай алдық, сүбе едін. Әдемлеп ұрып қойдық. Енді жүрге асқа бақ салдым, жүрге сәбіс салсаңыз да болады. Содан кейін мына картопты күштен өткізіп қойдық, тұзын бұрышын салдық. Жарты пиязды әдемлеп қуырып алып келдік майға. Оған жағы құрып салғымыз бар. Содан кейін дәмдеуіштер, содан кейін бір үш қасық қаймақ саламыз. Соны араластырып, қазір мына тауықтың етінің бетіне салуымыз керек. Мына бірінші осыны асқа алған салдық. Мынан картобын салу керек. Картобы бірақ дана. Енді бұл жерге қорылған пияз. Ол да көбіміз. Құрауын салу керек. Сонан кейін адамды үштерін салу керек. Тұзын бұрышын. Енді бұл жерге қаймағын салуымыз керек. Екі қасық болса да болады, үш қасық болса да болады. Енді осыны қазір әдемілеп араластыруымыз керек. Міне бәрін араластырып, енді үстіне салып отырмыз. Алым жолымен бір видеомда көрсеңіздер, тауықтың етін ішіне осылай ұрып, орап салғам ішіндегі салмасын. Осы жолы орамай, ашық күйінде салайын дедім. Айырмашылығы жоқ. Олай да, бұлай да тауықтың еті өте дәмді ғып піседі. Қалай қаласаңыз да, керемет. Енді қазір ірімшігін себемізді. Тұқылып кіпеште. 20 минут тұрады. Оп, оңай. Сонда өзіңіздің жұмысыңызға 10 минут кетті. Бұлай 20 минут кетті. Енді бұны әдемілеп пешке баратын ұрысқа салу керек. Мені қараңыз, енді әрімшегін салайықта. Бұл кезде тұқылқы пешіңіз қызып тұру керек. 180 градусқа қойыңыздағы 20 минут қойып алыңыз. Керемет тағам болады. Тез дайындалатын сүйкімді тағам. Бәріне ұнайтын тағам болады. Міне, 20 минут духовкада тұрды. Қазір көркемдейміз. Міне, кесіп көрейік. Дәмі керемет болған дәмін көріп отырмыз. Қараңыз міне, еті де піскен, сондай тамаша болған. Міне, осы менің әдісімде ұнаса, бұдан да күшті қып тауықтың етін жасап жүрсіздер, мен оны білемін. Осы әдісті де көріңіздер, өте асығыс кезде тез жасалатын тағам. Осы менің әдісім ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Сіз бір істердің әрбір ой пікірлеріңіз мен үшін маңызды. Астарыңыз дәмді болсын.